Жылдың сәуір айымен салыстырғанда Шымкент қаласында коронавируспен ауырғандар саны 4,5 есеге өскен. Науқастанғандардың 3-тен бірі ауырған адаммен қарым-қатынаста болғаны анықталды, ал қалғандары карантиндік сақтық шараларын сақтамағандар. Олар қауіпті вирусты ірі сауда орындары, дүкендер мен базарларда және қоғамдық көліктерде жұқтырған. Сондай-ақ соңғы кездері инфекция жұқтыру дерегі мекемелер мен ұжымдарда көптеп тіркелуде. Қазір шаһардағы 31 мектепте оқу процесі тоқтатылып, карантинге жабылды. Жыл басынан бері 300-ден астам оқушы жұқпалы ауру шалдыққан. Сондай-ақ 58 медициналық мекемеде инфекция ошағы табылып, науқастанған 86 дәрігер оқшауланды. Сонымен қатар, Шымкент қаласында ауырған науқастардың ішінен британиялық, оңтүстік африкалық және бразилиялық өте ауыр ағымда өтетін түрлері анықталып отыр. Бұл тікелей жоғарғы өлім жағдайына әкелетіні мәлім.